Тұрғын үйді жалға берушілер енді жеке кәсіпкерлік ашуы тиіс. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметі алаңында өткен брифингте қалалық мемлекеттік кірістер басқармасы басшысы мәлімдеді. Спикер жеке кәсіпкер ретінде тіркелу тәртібін түсіндіріп, кәсіпкерлік түрлеріне тоқталып өтті. Енді тұрғын үйді жалға беретіндер жеке кәсіпкер ретінде тіркелуі тиіс. Мемлекеттік кірістер басқармасы басшысының айтуынша, кәсіпкерлер үшін арнайы салық режимдері қарастырылған. Атап айтсақ, патент негізінде оңайлатылған және арнайы мобильді қосымша негізінде алынатын салық. Соңғы аталған салық түрі пәтерін жалға беретін және такси қызметін ұсынатындарға таптырмас мүмкіндік. Бұл мобильді қосымшаны телефоныңызға жүктегеннен кейін, тіркелгеннен кейін, егер клиентті сіз мысалы ақшасын алған кезде сол мобильдік приложениеде чегіңізді соғасыз, сізге мобильный приложение өзінің салық есептіліктерін бәрін өзі есептеп береді. Пәтерді жалға беруші жеке кәсіпкер ретінде тіркелгісі келмесе, жылдық табысының мөлшері ең төменгі жалақының 12 еселенген мөлшерінен аспайтын болса, жылына бір рет салық кезеңінен кейінгі жылдың 31 наурызына дейін 240 нысан декларациясын тапсыруы қажет. Мемлекеттік қызметкерлер де аталған 240 декларацияны жыл сайын ұсына отырып, жылжымайтын мүлікті жалға бере алады. Салық есептелігін егер уақытында ұсынбаса, бірінші рет ескерту береді, егер екінші рет қайталанса, 15 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Заңсыз қызмет жүзеге асырған жағдайда салық органдары бұндай істерді сот органдарына жіберіп, әкімшілік жеке тұлғалар әкімшілік іске тартылады. Айта кетейік, 2023 жылы жергілікті бюджетке нақты түсім 80 миллиард теңгеге жуық қаражатты құрады. Еркебұлан Серікұлы, Нұрлан Кунашев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы.